Иңізгі игілік балы бізім телеқараушылар. Эфирде қарша шөкеш телерадио компанияның ноғай бөлігі студияда Фарида Сидахметова соң хабарлап береміз. Әдетінші елдіңізінде республиканың айтылған әдемлеріне сыйлы атлар берділдер. Ноғай районының татым әйелдерінің бірісі Хутовлардың әйелі көрімлі әйелден атқа тиісті болдылар. Черкесте «Ноғай немерелері» деп аталған фильмнің презентациясы болды. Әдетінші, елдің ұзында республикадың айтылған әдемлеріне сыйлы атлар берледер. Черкестің маданият сарайында ісілерінде, ем ямағатшылық әрекетлерінде етімсілер тапқанларға Қарашай Черкес республикадың сыйлы атлары берділдер. Толы хабар бізім алдыда репортажда. Елғанларға құтлау сөздерімен правительстадың башысы Мұрат Аргунов шықты. Өткен ел еңіл болмаған, ама бізім өкметтің алдында тұрған өткір мәселелерді біз бірге шешпе шалысамыз, деді Мұрат Аргунов. Қарашай Черкес республикадың көп мүлетлі яшаушылары өкметіміздің башысы Владимир Путин салған борышларды бір дауыстан толтырады. Ресей Федерациядың президенті ем оның башылығының демеуі мен бізім бұйыл республикамыздың 100 елық мерекесін кең белгіледік. Бек көп амаламалар озғарылды. Сыйлы атлар алғандардың ішінде ілмі, білім беру, саулық сақлау, ауыл хозяйство тармақларында етімсілер тапқан әдемлер. Ресей Федерациядың мажаларында өкметті сақлауда өз қызметлерін ерлер шықылған әдемлерге айрым разылық сөздер айтылдылар. Росгвардиядың қолықшысы Давид Шайдаев Жуков атлы медальге тиісті болған. Менің ісіме сосындай да биік белгі бергенлеріне мен бек разыман ем өктімлімін, дейді Давид Шайдаев. После Нового года выйдет у меня альбом. Белгілі ерші ем-композитор Ислам Итляшев Қарашай Черкес республикадың сыйлы артисті деген биік атқа тиісті болды. Бірнеше айдан оның герларын сүйген әдемлер яңы хитпен танысаяқлар, деді Ислам. Официалық сауғалар беруден соң өкмет филармонияның артистлері елғанларға өз концерт номерлерін көрсеттілер. Фарида Сидахметова, Альбина Ламкова, Мухаммед Ашыбуков соңғы хабарлар. Қарашай Черкес республикадың 100 жылдығымен байланысты ертіміздің айтулы әдемлерін мерекелі медальдермен сауғаладылар. Толы хабар бізім алдыда беруде. 100 жыл ол икон мереке. Сол болжалдың арасында бізім ертіміздің әдемлері сыйлы елді өткенлер. Қиынлықларда да сүйінішті де, етіміз тапқанда да біз бірге болғамыз. Республикадың етімісі оның яшаушылары. Өз әрекетінде алалым белсінлі ісілеген әдемлердің атларыман тар байланыслы. Айтпаға бізім юрт ақылы ем етімісілі әдемлермен айлақ бай. Олардың іске қарарлары, яуаплықлары дайым да еміз береді. Деді өз сөзінде Қарашай Черкес республикадың правительство басшысының орынбасары Жанибек Суюнов. Здесь большой спектр людей, уважаемых людей, как по возрасту, так и по различным направлениям своей деятельности. Много людей, которые фундаментально влияли на события, которые происходили в этой республике, и продолжают принимать активное участие в его развитии. Сол күн мерекелі медальдерге үкімет службасының сыйлы құлықшысы Жмагамет Катаганов, Қарашай Черкес республикадың халқы язушысы Иса Капаев, Қарашай Черкес республикадың сыйлы шайыры Фарида Сидахметова, Солтахан Аджиков, Қарашай Черкес республикадың сыйлы журналистлері Қырымхан Дабагова, Рабят Кокова, Алимат Матакаева, Асят Киреева тиісіленділер. Язушылық тармағында көплеген елдердің бойында алал күші мен әрекетлегенлердің бірі ол Ноғайдың алитулы язушысы Иса Капаев. Айтпаға көп болмай оның шығармалары әдебиет журнал «Роман» газетасында баспаланған. Бұл икон мереке 100 жыл, 100 жыл мұны саулай неміз бізім республикамыз, мұналадыр көп зат еткен, көп адемлерді өстіргін мұнда. Көп адемлер икон барғыларды алғанлар,
әйелдерін өстіргенлер, балаларын да өстіргенлер. Ол икон яшау. Сол икон яшау мен бізді бұғын құтыладылар. Бізді оларға сау бол, разылық айтамыз. Бізді бізді көргенлеріне, бізге қарағанларына. Ондан басқа айтқым келеді, бізім оқушыларға, мені оқитанларға, басқа менім досларымдың книгаларын оқитанларға. Соларда міне байрам кепте, яңы елді расынлар. Саулай яшаушылар да, соға емратлар бар болса, мұратларына толсынлар. Игіліктілер көп болсын. Со бізім яшау өсіп, бұрленіп тұрса, ол бары қыралға, Россияға да икон демеу болады. Бізім яшаушыларға со көп игіліктілер ерайман. Со берік болсынлар, мін деп мұнадай икон бізде юртымыз барына, со юртымызда ару яшауды етпеге шалсынлар. Өткен ел бізім республикамызға бек сыйлы, мәнелі ел болды. Бізім яшаған юртымызға 100 ел толды ұйғынланғанына. Бізім телевидениеде, әр редакцияда, әр бір бөлікте со республикадың 100 елығына бағысланған икон көрсетулер болдылар. Біз сыйлы әдемлеріміз ақында хабарладық. Көп білмеген затларды білдік. Белкі мұтқан затларымызды еске тағы да бізім яшаушылардың еслеріне түсірдік. Соның үшін бүгінгі күн бізді де осы республикамыздың мерекесіне, еслеріне алып, бізге осындай сый бергенлеріне, бізім қолымызға осындай белгі бергенлеріне бек разымыз. Ем осы яңы ел бізім республика, бізім яшаушыларға, әр үйге, әр әйелге тек игілік әкелсін. Тыныштық болсын юртымызда, үкіметімізде, төңірегімізде, балалар тусындар. Ем бізді сүйіндірсінлер өздерінің етімсілермен, ярық еуларымен, яңы-яңы затлар тапсынлар яшауларында, игі затлар, ярасықлы затлар. Ем сол ел, келе атырған ел, келген ел бізім яшауымызға тек ярықлық, ем тынышлыға келсін. Рабят Кокова, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламадың заманы. Не пропустите, в Минеральных водах сельскохозяйственная выставка «Агрокавказ». Огромный выбор техники, СЗР, семян и удобрений, продукции для животноводов. 350 участников обновленного агрорынка. С 1 по 3 февраля в выставочном комплексе Минводы Экспо. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-9200. Новогодняя акция продолжается. Дарим 20 тысяч рублей на покупку шубы. Вятские меха. Троллейбусная остановка на кругу. Город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите. Категория 0+. Леша практически сразу пошел в военкомат, потому что понимает, это важная задача – защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьи мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтерские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов. Грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало еще больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребенка в рамках национального проекта «Демография». В 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете «Радио России. Карачаево-Черкесия». В Донбайе мы вещаем на частоте 104.
Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Виспор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102.8 и слушайте Радио России в Абхазии, Зеленчукской, Тиберде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тәбәрлеге дәрі газ бұрғыланы тартып бұжар мұрат барды. Черкесск хабыз ғоғы медеж зұпитым зағызы көжініға оқуға қыршы көчінуш. Нола районда яңы сатсалық мәнелігі олға меканабын құрылысы басланяқ. Абаза район ақыт көрпінула адзы ағазатра көріц айбзи хара қызлы. Еге амлі көрі ашы ахицурала анхаракуа ақушиды. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Без налогов нет государства. Именно от налогов зависит вся жизнедеятельность страны. Качество исполнения обязанностей государства, в том числе перед своими гражданами, напрямую зависит от своевременно уплаченных нами налогов. Сделать свой вклад в развитие страны просто. Начни с уплаты налогов. Как не стать жертвой мошенников? Вам позвонили, прислали СМС с неизвестного номера с просьбой о помощи близкому человеку. Не впадайте в панику, не торопитесь предпринимать действий по инструкциям неизвестных людей. В разговоре задавайте вопросы личного характера, помогающие обличить мошенника. Под любым предлогом постарайтесь прервать контакт с собеседником, перезвоните родным и узнайте, все ли у них в порядке. Вам позвонили, прислали СМС из банка или госоргана с неизвестного номера. Не торопитесь действовать по инструкциям звонящего. Не сообщайте персональные данные неизвестным лицам, кем бы они ни представлялись. Проверьте информацию, позвонив в организацию. Вам прислали ММС или ссылку с неизвестного номера. Не открывайте вложенные файлы, не переходите по ссылкам, удалите подозрительное сообщение. Не устанавливайте приложения из непроверенных источников. Пользуйтесь антивирусным программным обеспечением. Подключите бесплатную услугу «Стоп-контент». Вы заподозрили интернет-продавца в недобросовестности. Оставайтесь бдительным, не предпринимайте поспешных решений и при первых же подозрениях откажитесь от сделки. Встречайтесь с продавцом в общественном месте, так как это наиболее безопасный способ совершения покупки. Передавайте деньги незнакомому продавцу только лично в руки. Никогда не переводите деньги незнакомым лицам в качестве предоплаты и не сообщайте дополнительные данные банковских карт. Вас просят воспользоваться вашим мобильным телефоном для срочного звонка. Убедитесь в добропорядочности обратившегося за помощью. В противном случае, под любым предлогом откажите в просьбе. Не отдавайте телефон, если к вам обратились в темном или безлюдном месте. Наберите необходимый номер телефона и только после этого передавайте трубку. Следите за действиями звонящего. Не позволяйте заходить в меню телефона, отправлять СМС. Если в отношении вас или ваших близких совершено преступление, незамедлительно обратитесь в полицию. Озған елдің соңында Ноғай районының татым әйелдерінің бірісі Хутовлардың әйеліне көрімлі әйел деген ат берілді. Оларда қонақта Алимат Матакаева болды. Мусабимен Фатима Хутовлардың әйелі Ноғай районында сыйлылардың бірі. Сыйдың өрметтің манесі де йоқтыл. Өз күшілері мен яшаларын түзген, үйлі қоралы болып иға өлетлер тербиялаған, халқына алал болған адемлер сыйға дайым да тиісілі. Озған елда йортымыздың башысы оларға өрметлі көрімлі әйел деген атты таржы салы әлде ұзатты. Бұл сый тек бізім тол абызым ата-анадың үлісі арқалы табылған деп бір ауыздан айтадылар ясы көнер. Атам, анам, мында туғаннар, мында өскөнөр. Солар бізді өстіргөнөр. Біз еті бала болып, ағамыз еті бала тапқан. Етіміздің біреуіміз ана дүния кеткен, атқа ерген әтілі болсын. Анағанымыз сауымыз, Алла шүкір. Әйелді біз атамыз, анамызға таянғамыз, әші оларды әдетлі болған бор. Бабушкамыз бар еді, оза үйретіп тұрған неткен. Онан соң атамыз, анамыз, біз оны үйтіп алдыңындай, сөйлеуіндей неткен оқызды.
азат деген болсыз? Йок, ну өзүмүз, өзүмүздүн кара күчүбүз менен сол неткен жокпуз. Зат айтса, атамыз даже сөйлөмөйт анын. Көзүн карап берсе, туткканын бил, и всё, любой кылыкты этпей керек. Сонтип үйрөнгөнбүз, балдарды үйрөткөнбүз. Ну, балдарды үйрөткөн Асанбек Фатима Мусабиевна. Ол да көтөрүп задание берип, не тетрадка жазып, наун-наун этиксиз, наун-наун этиксиз деп дөртөөнө дөрт не жазып кетет анын школга. Үйдө абамыз менен акамыз менен турганбыз, неткенбиз, оор даже ундуркка миңген жоклар. Ундуркка миңишпейт анын школдан келдер. Сонтип воспитать этилген ашыгын, сондон кеткен. Балдар да сол өзүнүн эрмен алып барады, биз жолумузду өзүлөрүн балдарын да сонтип воспитать этилген. Салай Яшаул Мусавихутов көлік айдап, халықтың бұйымын бітіріп үрді. Оның қосағы Фатима Яшау Йолы тіп оқытушылықты сайлады. Міне көплеген еллар ол икон халықтың басланғыш классларында сәбилерге оқу білім беріп келеді. Нағашыларым сейітлер оқытушылар еділер. Олар икон себеп еттілер сайлауда, дейді Фатима Мусабиевна. Атамыз 6 класс құтылған бәпше. 6 класс құтылған үшін ару ерлерді құлық өткен, председатель совхоза, председатель колхоза, заготовитель болып өткен соңында неде райпотребсоюзым қайымне. Неді, грамотны еді, қайым таза, құлықшы, егіт әдем еді. Қауғадан соң бебелері өксіз қалып, бебелерін икон айыл еткен әрбірсін. Екі бебесі, бір қарындасы, бір аптесі бар еді, ну аптесі о заманда уже байға барған еді. А қарындасы несі кішке болып, соны көт түресінде папам асырап, үйлендіріп, әрбірсін үйеткен папам егіт болған. Егіт таза, құлықшы, құлықсүйер әдем болған. За ферма болып құлық өткен қайдан білейім. Сонады орынларда құлық өткен өзі. Мамамыз яслай кеткен Яшаудан, 42 ясында өлген, құрмен мигілімді көрген, басқа Артурды көрген, басқа балаларды көрген жоқ. Ну, әдем сүйер. Кеген кеткенді сүйеді, ане қазанын басын бір күнді япқа жоқ. Мен кішке бала болып, 9 айдың баласы болып. Мамам бабушкамды қалдырған мен. Бір ауылда тұрамыз 9 айда. Мені бабушкам қараған 9 айдан. А ол әйелде мамам екі егіз бебесі Асан Құсый. Екеуі де учитель еді. Екеуі де учитель. Міне Шаван, Сейтов Шаванның ақасы, о директор школы еді. А ана бір дядям учитель еді. Екеуі егізлер еді, Хусин Шатиевич. И нелері кенчеклері Мария Судиковна Карасова, ода учительница еді. Оқытушылардың әйелінде өскенмін деп санаймын өзімді. Соларға қарай-қарай мен де оқытушы болмын аше. Бүгінгі күнде Хутовлардың 4 әулетлері де өз әйелдерін түзгендер. Оларда балалар өседілер. Ясыкөнердің немерелері йылса үй шау-шуға толады. Қысайларында бар балалар оқуда, мектеплерде, ама біз тыншаю заманларын күйезденіп сақлаймыз. Олар үйге қайтсалар яшауымыз манелі болады деп бөлісөділер үйдің иелері. Ар бір адам үйінде икон ясладымдар, ол көрім деп санала болар сөйлеу яшауда. Біріншілей, менде қорым болып, кішкеден алып, менім авайыман атайым. Біз орға авай атай деп айтқа жоқ біз. Мама, папа, дитанек, бабушка, ма, дедушка. Ақам, авасман атасы. Біз орман тұрғамыз кішкелей. Аваман атамға біреу мысави, біреу кенчек. Біз сонет вайтқамыз. Олар үйде тұратан еділер. Ну, біз уже аңлайтан заманда ор үйде тұратан еділер қайым. Бізге нетветіңіз, нетветіңіз деп ашқыш болып қайдан білейін. Бізге үйрет тұратан еділер салай затты. Ағаман ақам, міне, бұғын өшкімде, ақам шил болады құлық өтпейтан де, үйде тұратаны. Салай, сау білген яшау еоларын құлық өтіп кеніндер. Ағам болса, ертеңте бізге қағыт язып кететін еді. Бірінші науын Артур етберек, науын Айд етберек, науын Аслан, Беслан. Біз қараймыз, школдан келеміз. Аха, қараймыз өзіміздің нелерімізді, әші құлығымызды, борышымызды. Сызып-сызып барамызда, онан соң біз боспыз, өзіміздің құлығымызды қараймыз. Біз со әйелді икон адамдарға көре қарап, сордың еткенлеріне қайтвайтаймен. Сор бізге қорым болып, сорын еткенлерін еткіміз келіп тұрған болырмыз. Икона елде яшамыз. Мен бірде көрген жоқпын, атам, авам, қайым бір ерде біреу бір яман зат айтып орын ақында. Алалық үшін медальдің көрімлі әйел деген сыйлы аттың иелері Мусави мен Фатима Хутовлар өз әулетлеріне емде бар яс өспірге арияқлы көрім болып тұрадылар. Көп еллік берекетлі яшау сізге ясы көндер. Алимат Матакаева, Ислам Урумов, соңғы хабарлар.
Хутафларның айылы ақында толы хабарды бізім келек берулердің бірісінде қарама боласыз. Черкесті Ноғайдың немерелері деп аталған фильмнің презентациясы болды. Алда беруімізді қараңыз. Россиядың халқылары Ноғайдың немерелері деп аталған толы документалдық фильмді сосы елдің ішінде Ноғайлар яшайтан түрлі ерлерді көрсеткіндір. Ем яңы елдің алдында оны Черкестің яшаушыларды қарадылар. Пятигорск қаласында ұйғынланған ямағатшылық проекттерінің лабораториясы деп аталған ямағатшылықтың күшімен салынған фильм қысқа вақыттың ішінде көплеген қараушыларға яраған. Черкесті оның презентациясына Ноғай ел федералық мүлет мәдәлет автономияның башысы Валерий Казаков, ем республикадың мүлетлер ара қатнасулар министерстадың башысы Альберт Бумуков келдідір. Сосы проект елбетті ясыкомлерге де бөтінді яс адемлерге бек пайдалы. Не десе, онда Ноғай халқын бүгінгі яшау ақында көп зат хабарланы. Красивого и великого народа она получила звучание. Спасибо. Соңғы елларда мынадай проектлер ей етілетілер. Ем Россиядың көп мүлетлер халқылары бір-бірісімен юқ таныспа амал табадылар. Фильмнің продюсері Александр Джадовтың, ем режиссері Кристина Исаевадың белгілеулеріне көрі, сосы фильмді көптен берді әзірлеме кереді. Не десе Ноғайлар, СКФО-дың 4 юртында ерлескенер. Бізге Ноғай халқтың янын, оның мүлет асабалығын, байлығын көрсетпе ярдам еткен адамларға разылығымызды білдіреміз, деді Кристина Исаева. Фильмді қараған Черкестің педколледжінің оқушылары өзлеріне бек көп яңы затлар ақында хабарланыларына разылықты білдіреділер. Съемочная группа, которая работала над фильмом «Народы России. Наследники Ногая», это порядка 10 человек, очень серьезная операторская группа, конечно же, очень серьезная продюсерская группа. Серьезное в том плане, что было предпринято очень много усилий, у нас была широкая география, и все это требовало организации съемочного процесса. Это операторы, это режиссер, это сценарист, это научный консультант, это продюсерская группа, то есть организаторская группа. Вот, это вот порядка 10 человек. Фарида Сахметова, Соң Хабарлар. Черкес қаладың 16-шы номерлі гимназияның 9-шы класының оқушысы Мердан Наймановтың суретлеуге авасылығы бірнеше еллар артта туған. Бүгінлергі яс баладың яратышылық құқылары бәленші конкурсларды еңіп, барғылы орынларға тиесілі болған. Адилхал қауылының яшаушысы Мирдан Найманов анасы Зоридаман Черкес қаласында яшайдылар. 2009 жылда Мирданның атасы Адайхабл РОВД-дің құлықшысы Башир Найманов яслай яшаудан тайған. Зорида болса белін берк буып, сау яшауынем күшін сыңар баласына бағыслайды. Мирдан 16-шы гимназияда индивидуалы кепте оқиды. Кішкейінен алып, сөйлегі дейім яс балаға балленші операциялар етілген. Врашлардың айтуынша, Мирданда аяқларын сан етінің бұтынның маразы. Яс аяқларын алып үйре алмайды. Ар адымын ол таяқларға таянып етеді. Ама Алла Тала адемнен бір затты алса, басқасын уыслап береді. 4-ші класта оқиды ан заманда кезулі операциядан соң балада суретлеуге ауаслық ем зегенлік түртіп шерткен. Мен операциядан соң больницада ятытаған заманда, столда стакан көрген заманда соны суретлегім келді. Со заманда мен яратып, со зат баңысып басладым. Бірінші суретіңді кім көрді? Аманға көрсетін бе? Бірінші керемен сыпрада компот құйылып тұрған стаканды суретлегемен. Бір-екі күннен тағы да суретлеп қарамаға ойеттім. Сөйтіп суретлеу дүниесі ман еуқ болдым. Енді суретлер менім сүйген қарым болады. Мен көбісінше телефонымдағы адемлерді, дұрбатларын, академиялық суретлерді ясаймын. Мен көбінше математика дұрысын сүйемін. Неге десе ол маға еңіл беріледі. Әзірленгіш кластан алып, 4-шіге дейін Қызыл Юрт ауыл мектебінде оқығаман. Бірінші болып, білімлер дүниесі ман мені Зайрат Асанауна Есенеева айқыстырған.
2-чи класстан алып Бела Махмудовна Абрагимова үйрөткөн. Олар экеу де менде математикага сүйүүдө кеплегенлери Ушунбек Разман. Математикада олимпиадаларда катнашкаман. 2-чи класста Саулай Россиялык олимпиада катнашып 75 балды алганман. Ондан башка Россия М Тынышлык Чернобыль Боль земли сүрөтлөрүн конкурсларында катнашкаман. 2019 жылда Ногайдың «Яшау» деп аталған суретлеу конкурста қатнасып Мирдан Найманов барғылы орынға тиісленген. Ене сол еңгі баладың юрегін көтеріп, яны өнершілік елді алып бармаға деме ойым күш берген. Айтпаға Мирданның көплеген құлықлары Ногай маданиятына тарихына бағысланған. Сондай болып, ол бұрында әм, әлігі заманда белгілі адемлердің суретлерін тап картке түсірген де етіп, ясап береді. На кулугумду мен конкурска кирген заманда айтылган эле апиши сой республику. Мен со заманда республиканын тауларын, кырларын, сууларын ярасыкын көрсөтүм келди. Бул кулугум конкурста жеңип, эмага грамоталар жиберилди. Наум менин анамдын атайы Исиниев Абдулкадыр Жумакаевич. Ол калгада служить этип танк пен Берлинге жетип келген. Бул бик жигит адам. Саулығымен байланыслы ауырлықларға түңгілмей, еңгілмей, Мирдан Найманов мектепте тек игі белгілерге оқиды. Көп болмай Черкес қаладың 16-шы гимназиясында Мирдан Наймановтың суретлеу көрсетпесі озған. Оқушылар әм оқытушылар болса, икон сейірге қалып, Наймановтың құлықларына икон баға бергенлер. Суретлеу о менім сезімлерім. Мен көп конкурсларда қатнасқамын. Ногайлардын конкурсларында да катнашкаман, школьный конкурсларда да, эми столетеги жердин конкурсунда да катнашкаман. А мына өзүң эмне зат суретлемесиз? Адемлерди. Адемлерди яратамын суретлемеге. Заманды несте тез кетет оны айтсын. Мен сөйлө кызыксанамын 3D моделированиеге барамын курсуга. Сөйлө сөз атпан алсамын. Китаплардан көпсө русский литература окуйман. Хирург ортопед болом келеди балдарга жардам затлар этпеге. Есткеніңізші, ясы етсе, Мирдан враштың кеспісін алмаға ой етеді. Ама суретлеуде менім яшауымның айырлығысыз кесегі боляқ дейді ол. Мирданның ең икон мұрады аяқ үстіне баспаға. Саулық саға, аяқларыңа күш, ниетлерің қабыл болсын, ер бала. Рабет Кокова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Бал қараушылар, сонман бүгінгі біздің беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз, алдыда күн ақында белдіру. Бүгін қаңтар айының 9-ында Қараша Шеркеш Республикада күн аралас бұлтлы. Черкес қалада кеше ауа 4 градус суық, күндіз 4-ке дейін жылы болақ. Ноғай районында кеше 5-ге дейін суық, күндіз 5 градусқа дейін көтерілмек. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. Тигры на земле и в воздухе. Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.